әлемді жаулаған Шыңғысханның қай жерде жерленгені адамзатқа әлі жұмбақ болып қалуда. Зерттеушілердің айтуынша, Шыңғысханды өсиеті бойынша немересі Батый жазық далаға орасан зор байлықпен көміп, көргендердің бәрін өлтіріп, үстінен 10 000 жылқы айдаған деседі. Кім біледі? Тарихшы Сергей Афанасиевтің «Экспресс-К» баспасөзіне берген мақаласында Шыңғысхан Шығыс Қазақстан облысы Шыңғыстау жеріндегі Қоңыр Әулие үңгіріндегі жерасты көлінде өткел бар. Сол өткелден кейін тағы үңгір жалғасады. Сол жерде жерленген деп болжам айтып талқыға сұнған. Шындыққа келіседі, себебі 1206 жылы Темучинді хан етіп көтергенде Моңғолияның онын өзін емес, Шыңғыстау қазіргі Абай жерінде ақ киізге отырғызып, бата беріп, Шыңғысхан атауы беріліп сайланды дейді. Шыңғыстау аталуының да себебі осы. Шыңғысханның ақылдылығы сондай, ол жердің қасиетімен киелігін жақсы білген. Еуразияның орталығы энергетика өте мықтаймақ. Қоңыр Әулие Шыңғысханның қыстағы болып табылады. Қоңыр Әулие үңгіріне хан жорық алдында, маңызды мәселелерді шешу алдында 3 күн мен түн сонда кіріп, тәңіріне жалбарынып тілдескен деседі. Ешкім мазаламаған, 3 күн нәр татпай құлшылық еткен екен. Ғажап. Жалпы, бұндай құлшылық түрі Қазақия жеріне келген сопылар өздерінің құпия әлімдерін үңгір үшін паналап оқыған деседі. Оның бірі ислам дінін таратушы 40 сопы кезінде осы үңгірді паналап, кейін жергілікті халықты исламға тартқан. Бір қызығы осы Қоңыр Әулие үңгірі жай таулардың арасында ерекше түсі сұр қатпар тастардан тұрады. Оңтүстіктегі Үкаш ата құдығы да, Шашты Әзиз, Жылаған ата, батыстағы Бекет ата және тағы басқа киелі үңгірлер де сұр қатпар жартастардан құралған. Бір кереметі олардың жерасты сулары бір-бірімен жалғасып, Меккеге барат дейді. Қазақстандық ғалымдар Кистанов, Миляев, Волошиндер зерттеп жүргізгенде үңгірдің ішіндегі көлдің астында 10-10 көлемдегі қара қуыс бар. Ол жердің астындағы теңізге ұласады деген. Қоңыр Әулие үңгірі жер астына 62 метр тереңдікте көл бар. Ол судың қысы жазы температурасы 4 градус болса, үңгіріші 7 градустан өзгермейді. Шыңғысхан Баянауылдағы екінші үңгірдің аңызы туралы да білген. Бүкіл әлемді су басқан кезде Нұх пайғамбардың кемесінде орын болмай, 3 әулие 3 бақанды кемеге байлап, сонда отырған екен. Уақыт өте қатты толқын болғанда тасқа соғылған бірінші бақан үзіліп, әулие Құлан Қызылтауда қалса, екінші Қыран әулие Ақбет тауында қалып, 3-ші бақаны үзілгенде сол Қоңыр Әулие үңгірді паналап, Аллаға құлшылық етіпті деп айтылады. Жалпы Шыңғыстау жерінің бір қызығы өзендердің бәрі тер сағат. Үңгірдің жерасты суына түскенде суықтығы сондай, 1000 қанжар мен найзаны сүйектен өткізіп сұққандай ауырады. Көріпкелдердің айтуынша, адам жоқ кезде суда ақ жыландар жүреді дейді. Мыңдаған адамдар келіп 3 күн түнеп, құрбандық шалып, күніне 3 рет суына түсіп, шипалып кетеді. Талайды тазартқан киелі мекеннің жұмбағында талай сыр жатыр ағайын. Кім білет, Шыңғысханның соңғы тұрағы да осы мекен шығар.